Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Бұл бейнероликте математикалық сауаттылықтың бір есебін талдайтын боламыз. Жер жыртуға есеп аудан өлшем бірліктері деп аталады. Есепті шартын оқимын. Ені 3 метр соқа, тіркелген трактордың жылдамдығы 8 км сағат. Ол 5 сағатта қанша жер жыртады? Мынау соқа болсын, оның ені 3 метр, трактор соқаны мына бағытта сүйрейді дейік. Сонда белгілі бір уақытта трактордың жыртқан жері мынандай тік төртбұрыш формалы жер телімі болады. Оның ұзындығы L тең болады. Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыстың ережесі жүрілген жол жылдамдықпен оған жұмсалған уақыттың көбейтіндісіне тең. Олай болса, трактордың жүрген жолы, яғни соқаның жұртқан жерінің ұзындығы L тең болады. Жылдамдық бізде 8 км сағат, 8 көбейтілген, уақыт 5 сағат тең болады. 40 км шығады. 40 км оны метрге айналдырамыз. 1 км-де 1000 метр бар. Сондықтан бұл тік төртбұрыштың ұзындығы 40000 метр болады. 40000 метр. Сонда біз мынау тік төртбұрыш формалы жыртылған жердің ауданын S әрпі арқылы белгілейтін болсақ, тік төртбұрыштың ауданы S тең болады ұзындығы менен енінің көбейтіндісіне. Ұзындығы бізде 40000 метр. 40000 метр. Ені 3 метр. Бізде 12 4 нөлі бар. 120000 метр квадрат шығады. Енді өлшем бірліктерінің арасындағы байланысты ескерейік. 1 гектар дегеніміз 10000 метр квадрат. 1 гектар дегеніміз 10000 метр квадрат. Стандартты түрде айтатын болсақ, 1 гектар дегеніміз қабырғасы 100 метрге тең шаршы. Сонда біз метр квадраттан өлшем бірлігін гектарға айналдыру үшін шыққан жауапты, мына санды 10000-ға бөлуіміз керек. Сонда бізде 12 гектар болып шығады. Сонымен бізде есептің жауабы 12 гектар екен. Сонымен біз бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтың бір есебін шығардық. Дәлірек айтқанда, ені 3 метр соқа тіркелген трактордың жылдамдығы 8 км сағат болса, ол 5 сағатта қанша жер жыртады деген есепті толық шештік. Бұл жерде біз біріншіден сүзу сызықты бір қалыпты қозғалыстың ережесін пайдаландық, екіншіден тік төртбұрыштың ауданның формасын пайдаландық, содан кейін аудан өлшем бірліктері арасындағы байланысты қолдандық. 1 гектар дегеніміз 10000 метр квадрат. Сонымен есептің жауабы 12 гектар. Құрметті оқырмандар, сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер осы тақырыпқа және осы сұраққа қатысты ұсыныс пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астындағы комментарияға жазыңыздар. Мен әр уақыттағыдай уақытылы және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.